қадірменді ұстаздар мен шәкірттер, қадірлі қонақтар, бүгінгі кеш өнер мен өмірді ұштастырған ерекше жанның ұстаздық жолында 25 жылдық еңбек биігіне жеткен Аронова Бекзат Ароновнаның мерейтойына арналған салтанатты кеш. Дорогие любители искусства, уважаемые преподаватели и ученики, дорогие гости, сегодняшний вечер посвящен прекрасному человеку, который соединяет искусство и жизнь. Преподавателю с 25-летним педагогическим стажем Ароновой Бекзат Ароновне. Добро пожаловать на этот замечательный вечер, где звучат тихие звуки кобоза и домбры. Бүгінгі кеш тек мерейтой емес, бұл жүректен шыққан әуен, шәкірттен сіңген шуағы мол ұстаздың өнер әлемдегі жарқын белесі. Қобыздың қоңыр үні мен домбыраның күмбірі үндескен кешке қош келдіңіздер. Бұл ұстаздың өмір кітабындағы жарқын парақ. Ендеше құрметті қауым, өнер мен ұстаздың мерейлі мерекесіне арналған өнер жолындағы 25 жыл атты салтанатты кешімізді ашық деп жариялаймыз. Қазақ халық аспаптар бөлімінің оркестрінің орындауында Темірғалиевтің күйі Бақтыбайдың әуені. Жетекшілері Абдулдай Жәмиля, Бесенбаева Елена Алтаевна, иллюстраторлары Цюков Артем Владимирович, Лебедева Елена Николаевна. У каждого учителя есть своя история,
свой жизненный путь. Педагог – это не просто профессия, это судьба, это образ жизни. Она находит в каждодневном труде радость и удовлетворение, сопереживает детским успехам и неудачам. Бекзат Ароновна – человек, который посвятил свою жизнь искусству и воспитанию. 25 жыл бойы шәкірт жүрегіне сол жолы ұялатып келе жатқан тұлғаның өзі де өнердің адамы. Ұстаздық пен шығармашылық егіз ұғым. Ұстаздың бойындағы шабыт пен рух алдымен өз өнерінен бастау алады. Ендеше сахна төріне бүгінгі кештің кейіпкері қобыз бен домбыраның сырлас үніне жан бітірген ұлағатты ұстаз Аронова Бекзат Ароновнаның өзін қарсы алайық. Встречайте, героиня сегодняшнего вечера, музыканта, мастера игры на кобузе и домбре, преданного учителя Аронову Бекзат Ароновну. Под бурные аплодисменты. Поэма концертмейстера Туровская Анжелика Юсуфовна. Thank you.
жолы еңбектің айғағы, ал еңбектің бағасын беретін ол ұжым мен басшылық. Бекзат Ароновнаның шығармашылық және ұстаздық жетекшілерінде ең алдымен оны қолдап, бағыт-бағдар берген ұжымның, жетекшілердің де еңбегі зор. Сердце каждого коллектива – его руководитель. Теплая атмосфера, успехи, уважение к труду учителя. Все начинается с мудрости и дальновидности директора. Слово предоставляется директору детской школы искусств имени Газизы Жубановой Тихомировой Инне Анатольевне и человеку, который 38 лет руководил нашей школой, Иосифу Брониславовичу Туровскому. А также на сегодняшнем торжественном мероприятии присутствует методист образования города Темиртау Исабаева Болганай Назаровна, председатель филиала городского профсоюза образования Бекмухаметова Маргарита Владимировна. Просим сказать слово. Подойдите, пожалуйста, к нам, гостям. Чем больше становлюсь моложе с каждым годом, тем больше волнуюсь. Ну, несколько слов о прошлом. Вообще, когда я принял эту школу, это было 43 года тому назад. Здесь шло обучение по классу баяна, по классу аккордеона, по классу скрипки, виолончели, флейты и фортепиано. Вот. Учащихся было около 500 детей на то время, около 500 детей. Но у меня в мыслях всегда было открыть в городе Темиртау, организовать школу искусств. И вот я занялся этим вопросом. Я посетил второго секретаря ЦК Компартии Казахстана, в то время был Александр Гаврилович Коркин, убедил его в том, что городу нужна школа искусств. Он согласился, было издано постановление ЦК КПСС Совета Министров СССР о строительстве в городе Темиртау школы искусств. Было определено даже место возле Дворца Металлургов. Но началась перестройка, многие объекты закрывали в городе Темиртау, и в том числе и вычеркнули из постановления строительства школы искусств в городе Темиртау. Но мы особо не расстраивались, так как у нас помещение это помещение хорошее, большое, но, правда, одно крыло занимала спортивная школа, вот, но пришлось их побеспокоить, и они освободили нам это здание, и мы начали открывать другие отделения. Открыли класс, объединились с художественной школой, открыли класс хореографии, класс театра, класс вокала, сольное пение, класс гитары, но не велось обучение по классу дамбре и кобыза. Но и мы открыли класс дамбре и кобыза. Но преподаватели по классу дамбре и кобыза жопа. Вот. Слава Богу, что у нас в городе было в то время музыкальное училище было. И там работали прекрасные преподаватели Насыпкина Мутуповна по классу дамбре и по классу кобыза Мадина Шапигуловна. Я их пригласил в школу, они согласились по совместительству работать здесь. И пригласил еще Даригу Такеновну. Да. Она работала в то время в казахской гимназии. Она согласилась, и вот по сей день работает в нашей школе. Скоро тоже будем юбилей отмечать. Вот. Но по классу кобыза
нужен был на постоянный преподаватель. Я так общался с преподавателями с музыкального училища, и вот Насыпканым Лутуповна и Мадина Шапигуна говорят, у нас заканчивает хорошая выпускница, вот, Аронова, Бигзат Ароновна. Вот. Но я пригласил ее, и она согласилась у нас работать на постоянно. Она быстро организовала класс Кобыза. Вот. Это очень дисциплинированный, спокойный, уравновешенный преподаватель. Она молчаливый преподаватель, но она твердо знает свое дело. Вот. Ее не надо уговаривать, если там где-то какое-то мероприятие, или в городе, или в области, или в школе, она всегда идет навстречу и со своим коллективом выступает. У нее много очень лауреатов, различных конкурсов, и областных, республиканских, международных конкурсов. Она воспитала очень хорошую выпускницу, ее, которая сейчас работает, помогает ей по классу Кобыза. Каршига, где она? Нет ее. Да. Каршига. Вот они вдвоем организовали хороший ансамбль кобызистов-дамбристов, который пользуется у нас популярностью не только в школе, но и в городе, в области. Они часто занимают призовые места на различных конкурсах. Вот. Не только солисты Бигзат Ароновны занимают призовые места, но и в ансамблевые игры. Так что я, Бигзат Ароновна, от всей души поздравляю вам с юбилеем и желаю, чтобы кобыз, казахская скрипка и дамбра звучали еще много-много лет. И вы еще не один юбилей встречали в нашей школе. Но еще мне хочется сказать то, что достижения и успехи Бигзат Ароновны очень во многом зависят от ее супруга. Супруг, у нее это правая рука. Вот он сидит сзади. Куда надо отвезет, куда надо привезет. Вот, и хоть в Алмату, хоть в Караганду, он всегда согласен ее. Это первый помощник. Но и она очень хорошая мама, воспитывает двоих детей. Дочь у нее тоже пошла по музыкальным ступеням. Она и по фортепиано занимается, по кобызу, по дамбре, поет. И танцует, по-моему, еще, да? Вот, и танцует. Всесторонняя девочка развита. Вот. Сын, я меньше знаю о сыне, он тоже хороший мальчик. Вот. Так что я желаю вам, Бигзат Ароновна, и дальше радовать нас своими достижениями, своими успехами. Удачи вам на музыкальном конкурсе. Народа, почитаемых гостей сегодняшнего нашего концерта. Добрый день, дорогие коллеги, уважаемые гости, участники замечательного юбилейного концерта. Бигзат Ароновна, от всей души, с огромным уважением, благодарностью, городской профсоюз работников образования поздравляет вас с этим замечательным юбилеем. Разрешите зачитать вам такие трогательные для вас искренние слова. Благодарственное письмо вручается Ароновой Бигзат Ароновне. Позвольте сердечно и искренне поблагодарить вас за проделанную работу, за неоценимый, достойный профессиональный уровень. Человек, великолепно владеющий специальными навыками, вызывает безграничное уважение и восхищение. Найти первоклассного специалиста совсем непросто. Но в вашем лице мы обрели истинного мастера своего дела. И это действительно настоящая удача. Вы способны виртуозно справляться с поставленными задачами. Еще раз примите слова безграничной благодарности и заверения в неподдельном уважении, а также готовности к дальнейшему плодотворному и позитивному сотрудничеству. От всей души желаем вам успехов и профессиональных побед, новых и интересных достижений,
по праву заслуженных наград. Поздравляем вас! Кеш жарық, құрметті қонақтар, ұстаздар, әріптестер. Міне бүгін үлкен мерейтой. Сол мерейтойдың куәсі болып отырмыз. Бекзат Аронұлына сізді шын жүректен құттықтаймын. Сізге алдағы өміріңізде жұмысыңызға табыс, еңбегіңізге жеміс, күніңізге шаттық тілеймін, отбасыңызға береке, бақыт тілеймін. Шәкіртіңіз көп болсын, жетістігіңіз мол болсын, әрқашан осылай күліп ойнап әріптестеріңіздің арасында жүре беріңіз. Біздің ұжымның атынан құрмет грамотасы. Теміртау қаласының білім бөлімі құрмет грамотасы. Білім беру саласын дамытуға қосқан мол үлесі мен педагогикалық қызметте шығармашылық табыстарға қол жеткізіп, біліктілік танытқаныңыз үшін Аронова Бекзат Ароновна марапатталады. Сәлеметсіздер ме, құрметті достар, ата-аналар, балалар, әріптестер. Құрметті баршаға, қадірлі Бекзат Ароновна. Сізде шын жүректен құттықтаймын. Мықты денсаулық, шығармашылық табыс тілеймін, махаббат тілеймін. Алғысқа толы оқушылар көп болсын. Отбасыңызға бақыт, шаттық тілеймін. Действительно, Бекзат Ароновна такой человек, очень добродушный, творческий, профессиональный. И когда вот нужно был какой-нибудь концерт, первое это Бекзат Ароновна, где бы он ни проходил с ее детьми. И очень приятно, что за последние 3-4 года у нас прошло в этом зале творческих концертов, несколько творческих концертов, которые мы провели. Я думаю, что наша школа славится очень такими профессиональными, талантливыми педагогами, которые могут показать свое творчество на этой сцене. А творчество педагога, оно выражается, конечно же, в своих детях и профессионализм. Поэтому сегодня на этой сцене мы посмотрим детей Бекзат Ароновны, мы увидим выпускников ее уже. Действительно, такой вот творческий человек и такой уже 25 лет, это вот определенный, да, творческий этап в жизни педагога. Поэтому еще раз вам процветания, не знаю, вот всего-всего хорошего, чтобы какие-то идеи креативные, новые номера, новые победы, все это воплощалось в ваших детях. И я хочу от имени нашего педагогического коллектива поздравить вас с творческим юбилеем. Но это хорошо, что витают, потому что тепло, значит. Я хочу вас поздравить от педагогического коллектива с творческим юбилеем. Цветы и подарки наши. Маленькие, но очень от души всего педагогического коллектива. И вот такой вот подарок. Это наши творческие учителя. Конечно же, мы не могли не нарисовать. Светлана Янисовна, аплодисменты Янисовна. Вот такой вот красивый портрет, который, я думаю, что вы повесите прям в комнате. Классно. Уважаемые гости, пожалуйста, выйдите для памятного фото.
жыр түледің, баршаңмен үндес болсын бұл тілегім. Түркілердің тұғыры биік болсын, қанымен намысы бір түркілерім. Когда пою, летит скакун тулпаром. Кто может быть надежнее в пути? И кличут воды светлые друг друга, проснувшись в недрах каменной горы. Сейчас с музыкальным поздравлением выступят ученики Бекзат Ароновны, исполнят кюй Ер Туран. Встречайте! ұлағатты ұлы есім. Шәкірттерін білім нәрімен сусындатып, жақсы қасиетті бойына дарытып, бағыт-бағдар берген ұстаздың еңбегі өте зор. Сол ұстазының жолын жалғастырып келе жатқан Абдолдай Қаршыға Аронова Бекзат Ароновнаның дарынды шәкірттерінің бірі. Ендеше Бекзат Ароновнаның шәкірті өз шәкірттерімен бірге. Кел деп едің илигай келіп тұрмын, отқа түспей өртеніп еріп тұрмын. Сертке тұрсаң мен сендік жаным құрбан, сырым осы сертімді беріп тұрмын. Халық аны илигай, қабыл алыңыздар.
шәкірттері шет мемлекеттерінде қызмет етіп жүр. Және ұстазымен тығыз байланыста. Назарларыңыз құттықтау бейне баянды ұсынамыз. Давайте посмотрим видео поздравления с Турции от выпускницы Бекзат Ароновны. Внимание на экран. Баршаңызға Түркиядан жалынды сәлем. Бекзат Ароновнаны қалай құттықтасам болады екен деп ұзақ ойланып, мынандай шешімге келдім. Сіздерге бір ертегі айтып берейін. Баяғыда бір кішкентай қыз болыпты. Кеудесінде кішкентай жарық жанып тұратын, бірақ ол көп адамға көріне бермейтін. Оны көріп, сезініп, одан әсемдік жасап шығара алатын жандар өте аз еді. Ол қыз үшін бұл Бекзат Ароновна болды. Бекзат Ароновна оған жарқыраған қобызды ұстатты. Қобыз үйрену тек музыка емес еді. Ол өз-өзіңді тыңдау, жүректі тыңдау, өнерге деген махаббат, еңбек пен шыдамдылық еді. Сахна, концерттер, жаңа бір әлем, әр сабақ алға қадам. Жылдар өте қыз да, оның жарығы да өсіп жатты. Оқушының жетістігі ұстаздың еңбегінің жемісі. Бүгінде Бекзат Ароновнаның жүздеген шәкірті бар. Әрқайсысы жанып тұрған бір шырақ. Марапаттар мен алғыс хаттар ұстазымыздың жүрегіндегі жарықтың елге таралғанының белгісі. Өнерге деген махаббаттың, еңбекке деген құрметтің, жүрекпен тыңдаудың не екенін сізден үйрендім. Бекзат Ароновна, бүгінгі мерейтойыңызбен сізді шын жүректен құттықтаймын. Мың алғыс сізге, қымбатты ұстазым. Ізгі ниетпен оқушыңыз Айдана Маратқызы. Арман Жайымов, Сағыныш, орындайтын Тұрарбек Асима. Концертмейстер Куротская Анжелика Юсупова.
жақсы сөз, шынайы тілек, ыстық ықылас ерекше орын алады. Өйткені жылы лебіз жанға қуат, жүрекке шабыт сыйлайды. Бекзат Ароновнаның өмірінде де сондай ізгі тілектер айталатын сәттер аз емес. Бүгін сол жылы сөздерін арнап отырған әріптестері мен шәкірттері бар. Сонымен қоса, Бекзат Ароновнаның әпкесі Ләззат ханым да жүрек жарды лебізімен келген екен. Ендеше сахна төріне қазақ халық аспаптар бөлімінің ұстаздарын және Ләззат ханымды шақырамыз. Теплые слова и искренние пожелания всегда придают силы и вдохновение. На сцену приглашаются преподаватели отдела казахских народных инструментов и ученики. И также приглашаем сестру Бекзат Ароновны Лизат. Просим. Құрметті Бекзат, мен енді Бекзатты осы мына колледжге алғашқа келген, кішкентай болып келген, мектепті бітіріп қана сол кезден бастап білімді. Оқығанда колледжде Бекзат өте еңбекқор болатынды. Өзіне деген мына аспапқа деген құштарлығы сол кезде байқалынғанды. Оның алғашқы мұғалімі Айсұлу марқұм, осы менің қызымнан бірдеңе шығады деп ылғи бір сондай бір көңіліне алып, бір үлкен үмітпен жүретінді. Сонда айтайын деген менде Бекзат туралы жақсы сөздер бағанадан айтылып жатыр ғой. Бір соңғы өскен кезде айтқаны ғой, жаңа Айсұлу апайының. Мен Бекзатты көптен түсінбеген екен. Бекзаттың еңбекқорлығы, мына тазалығы, үйдің ішінде керемет жақсы екен. Міне сол көптен бері өзім қасында ілестіріп жүрсемші екен деп сондай бір үлкен бір қуанышпен айтқаны есімде қалып қойыпты да. Көп үміттенді Бекзаттан, шынымен де апайы. Жақсы оқыды Бекзат. Өзінің сол құштарлығын қобызға деген көрсете білді. Сонымен бірге айтайын дегенім, Бекзаттың анасы туралы да айтқым келіп отыр. Бекзат оққан кезде сол бір қиыншылық кезде бітірді енді Бекзатта. Анасы біздің үйге қонаққа келді. Ол кезде свет те жоқ, светтің су да жоқ, бір сондай уақытта келіп, үйде екеуміз әдемі болып шай ішіп отырсақ, бір кезде свет сөнді де қалды. Енді істейміз. Сөйтсек менің марқұм күйеуім шам болатын кәдімгі ауылдағыдай шамды. Онда балконға барып тастаған ғой. Бір уақытта алып келсем, мен пока қағаз деп, жаңағыдай бір сүртетін бірдеңе іздеп жүрсем, мамасы алды да, тура сол жерде қағазбен аппақ етіп жарқыратып тұрып, шамды жағып, мен пока анау-мынау іздегенше жарқыратып қой. Екеуміз сондай, мен айтамын, әрбір ананың жақсылығы ғой ол дейтін. Сонда айтатын, менің барымда, байлығымда менің қыздарым деп. Соңғы бір кезде есімде қалған анасы, мен де жолдасым бір больницада жүретінді барсам, анасы екеуміз тағы да кездесіп қалдық. Содан коридорда отырып, әңгіме айтып отырмыз да. Сөйтсе айтады, мен Алматыдан келдім дейді. Өзі ауырып жүрсе де Алматыдан келді. Ой, апа, неғылып жүрсіз десем, мен қызым дейді да, сол жерде емтихан тапсырды деп сөйлейді. Соған көмектесіп, сол өзімен бірде емтихан тапсырғандай болып келдім ғой дейді да. Мен айтамын да, әрбір ана бала үшін не істемейді шынымен де. Ауырып жүргеніне қарамай, сол Алматыда білмеймін, бір айдай болдым деген сияқты болып кетті маған. Мен айтамын да, сондай бір анасының да жақсылығын көрдік мысалға. Сол анасы келгенде, өзіміздің анамыз келгенде есімізге аламыз да, әлді. Талай рет үйіне шақырып, ел ауылымызда колледж бітірген кезде үлкен малын сойып, мүшелдеп қойғаны әлі есімізде анасының. Бұл да бір анасының жақсылығы болатынды. Сондықтан да мен айтамын да, Бекзат конкурсқа балалар дайындайды деп жаңа айтып жатыр ғой, шынымен де конкурсқа балаларын дайындағанда сондай бір орын алмай қалса, етсе, осы ашуланып, неге орын алмай қалды, ол не жетіспей қалды, неліктен, қай жері дұрыс емес, осының барлығын іздеп қалай болғанда келесі жолдар соның барлық қиыншылықтарын, мысалға, не жетіспегендерін соны ойланып,
ылғи да конкурстарда орын алатын да. Сондықтан да міне байқап отырсыңдар, қазірде қандай қопшыларымыз біздің үлкен жетістіктерге жетіп жатыр, орын алып жатыр. Оның барлығы мінекей 25 жылға бері қарай еңбегінің арқасы деп ойлаймын. Сондықтан да Бекзат саған тек қана денсаулық, алда әлі де осындай жұмыстардың көбейе берсін. Осы үлкен залымызға жиналған қонақтар. Добрый день, уважаемые гости, которые собрались в этом прекрасном зале. Сегодня у нас прекрасный день, прекрасная дата, юбилей Бекзат Ароновны. Но я вот хочу сказать, у нас Бекзат Ароновна, она как пчелка водится. Как ни посмотрю, с утра побежала с инструментом, вечером поздно выходит с инструментом. Она очень активная, активно принимает участие в школьных, городских мероприятиях, и где-то в регионах она выступает. За 25 лет были взлеты и падения, да, слезы радости и слезы разочарования были. Вот. У нее очень хороший показатель. Учащиеся у нее занимают хорошие призовые места на различных конкурсах. Вот. Ну, что я могу сказать, Бекзат Ароновна? В этой жизни самое главное здоровье. Желаю крепкого здоровья, успехов в работе, семейного благополучия, удачи, чтобы ваши детки вас всегда радовали, хороших учеников. Она вырастила не одно поколение, и некоторые учащиеся продолжили ее путь. Вот. Сейчас вот ее ученица Каршага Абдуллай работает в нашей школе. Вот. И вот еще одна ученица стоит ее вот. Так что я думаю, за 25 лет это такой приличный срок. Бекзат Ароновна, желаю всего самого хорошего, наилучшего и, конечно, дальнейших творческих успехов. Деніңіз сау болсын, ашық аспан тілеймін, өміріңізде отбасыңызда тек бақыт болсын, творчестволық табысқа жете беріңіз. Біздің концертімізге жиналған көрермендер, ата-аналар, оқушылар, ұстаздар. Мен Бекзат Ароновнаның ең бірінші осы жұмысқа келгендегі шәкіртінің бірімін. Осы жерде мына Гүлнұр отыр, жаңа ғана көріп қалдым, Ұлан отыр. Баланы тұрғасы деді. Мына осы Ұлан, Гүлнұр, Бекзат апайдың ең бірінші выпускниктарымыз. Және де одан кейін мына Айдана, апайдың шәкірті. Ұстаздық еттен жалықпас үйретуден балаға деп мұғаліміміз біздің 25 жыл бойы еңбектен, жаңа айтып отыр ғой, пчелка сияқты аралар қалай күні-түні еңбектенсе, біздің апайымыз сондай еңбекқор. Бір қақа түбіне жетпейінше, шығармайынша, оқушылардың түнгі 9-ға дейін солай ұстап жүреді. Сондай еңбекқор адам. Айтады, бір әріп үйреткен адамға 40 жыл сәлем бер дейді. Әрқашан апайымызға сәлемімізді беріп, рахметімізді айтып жүреміз. Бізге нота әріпін үйретіп, бірінші қобызды үйретіп, қобызға деген қызығушылығымызды арттырған апайымыз өнерге, өмірге тәрбиелеп бізді жетеледі, түрлі конкурстарға, концерттерге қатысып, апайдың еңбегін ақтап, артынан тізесінен, өкшесінен басып келе жатырмын деп айтсам да болады. Себебі мен 2012 жылы жұмысқа тұрған кезде Бекзат апайым тура мен сияқты 12 жыл ғана жұмыс істеген екен. Міне тура өкшесінен басып келе жатыр деген осы шығар. Бекзат апайымның жолын артынан еріп келе жатқан біздерге бере берсін. Апай, еңбегіңіз жана берсін, әрқашан да жоғары жетістіктеріне көріне беріңіз, еңбегіңіз бағалана берсін.
мен бір тым болмаса бір оқушы артынан ізін жалғастырып кетсе, бұдан артық бақыт жоқ деп ойлаймын, апай. Біз сізді өте қатты жақсы көреміз, және осы біздің атымыздан сізге әрқашан да естелік болсын. Осы 25 жылдықта Айдана мен Қашқа шәкіртім беріп еді ғой деп газетіңізге іліп қоясыз. Бекзат Аровнаның шәкірттерінен құралған ансамбльдің орындауында Ұлы Құрманғазының күйі Адай. Қарсы алыңыздар. махаббат пен лириканың үндескен дыбыстарын ести аламыз. Звук кобуза – это бархатный лирический звук. Через эти звуки можно услышать мелодию любви. Татьянов «Махаббат әуені» орындайтын қобызшылар ансамблі «Шолпан».
Қобыз үнімен өрілген әуен табиғаттың да жүректің де тілін табады. Сол сыршыл үн бүгін сахна төрінде әсем әуенге айналып, жұлдыздай жарқыраған өнер иелерінің орындауында шырқалмақ. Мелодия, сплетенная из звуков кобоза, понимает и язык природы, и язык сердца. Сегодня эта нежная и глубокая музыка прозвучит на нашей сцене в исполнении талантливых музыкантов. Әліби Әбдінұров, Аққу домбыра, орындайтын Мұхамедянова Зарема, концертмейстері Туровская Анжелика Юсуповна.
музыкального номера необыкновенная Шайманова Милайджан. Это дочь Бекзаты Ароновны, а также выпускница нашей школы. Она обучалась сразу на нескольких отделениях. По классу Ковыза у самой Бекзаты Ароновны, по классу фортепиано у Полуэктовой Юлии Аркадьевны и по классу вокала у Клейман Любовь Георгиевны. Сонымен қарсы алыңыздар Қарақат Абилдинаның «Жақсы адамдарым» әнімен. Бекзат Ароновнаға қолдау көрсетіп, көмегін аямай жүрген жанашыр ата-аналарын да айтар лепістері бар екен. Сегодня на юбилейном концерте присутствуют родители Бекзаты Ароновны, которые поддерживают и помогают воплощать ее идеи. Ендеше құттықтау сөз Самандыкова Ләззат Турсиновна мен Рүстембекова Сәуле Кәкеновнаны ортаға шақырамыз. Аналар, оқытушылар, балалар, бүгін міне әдемі бір кештің куәсі болып отырмыз.
мен кішкене екі шумақ өлеңмен бастағым келіп тұр. Үнінде шері бардай, назы бардай, жүйкені шымырлатқан сазы қандай, бір уыс тостақандай шамағына тарихтың талай сыры жазылғандай. Қобыз бен домбыраның арнасы бір, әуені сан ғасырдан жалғасып жүр. Аққудың сымбатынан алмайтұғын, сызылтып қыл-қобызым сарнашы бір. Дегендей осы қасиетті домбыраға, қобызға, өнерге баулған Бекзат Аруновнаға үлкен алғысымызды айтамыз ата-аналар атынан. Сіз тек біздер балаларға ғана емес, біздерге де өнердің қадірін, әуеннің сұлулығын, осы қобыз бен домбыраның жақсы қасиетін сездіре білдіңіз. Сізбен бірге балаларымыз біздердің жақсы көреді. Бала мұғалімін жақсы көрсе, әрине ата-аналары да біздердің көңіліміз тыныш болып, жарыстарға алып кетсе де бұл кісі үнемі соңына дейін қадағалап, келгенін, тамақ жегенін, барлығын қадағалап отырады. Сізге алғысымыз үлкен. Отбасыңыз аман болсын, шығармашылық табыстар тілейміз. Жұмысыңызға шығармашылық табыстар тілейміз. Балаларыңыз әрдайым биіктерден көрініп, осылай әдемі болып алдымызда жүре беріңіз. Құрметті осы мекеменің ұжымы, ата-аналар, шәкірттер, сіздерді осы мерейтоймен құттықтай келе, енді өз тілімде, мемлекеттік тілде айтылды, енді орыс тілінде айтайын. Уважаемая Бекзат Аруновна, от всей души поздравляем вас с 25-летним творческим путем в музыкальной школе имени Газизы Жубановой. Учитель, который умеет зажечь свет в сердце ученика, всегда на высоте. Ваше благородство, верность искусству и педагогическая мудрость открыли путь многим детям и укрепили крылья ни одному таланту. Путь учителя – великий путь, и вы несете его свет с теплом и преданностью. Пусть на жизненном пути вас всегда встречают светлые дни, а успехи ваших учеников приносят вам радость и гордость. Пусть огонь вашего искусства никогда не угасает, а вдохновение сердца не иссякает, а ваш труд пусть станет примером еще многим поколениям. Желаем вам благополучия, радостных дней и крепкого здоровья. Отпасыныз аман болсын. Қобыз аспабымен жылдан жылға жаңа бағыттағы шығармалар орындау мүмкіндіктері туып жатыр. Тіпті әйгілі фильмдердің де саундтректерін орындау үрдіске айналды. Сейчас на сцене прозвучит микс наших ансамблей, потому что в наше время очень популярно исполнять современные треки, саундтреки к музыкальным и просто фильмам. Поэтому, когда человек, особенно педагог творческий, горит идеей, их ничего не остановит. Поэтому встречайте, на сцене «Пираты Карибского моря» исполняют ансамбль кобызистов и ансамбль гитаристов. Иллюстраторы Крюков Артем Владимирович и Красноносова Елена Николаевна. Встречайте!
номерге назар аударыңыздар. Абай Құнанбайұлының жүрекке жол табатын көзімнің қарасы шығармасын қобызшылар триосы орындайды. Замечательный ансамбль кабызистов, который в этом году отмечает тоже маленький, но свой юбилей – 10 лет. Этот ансамбль был создан Бигзат Ароновной и ее ученицей, а ныне коллегой Каршигой Абдалдай. Этот ансамбль не только гордость нашей школы, но и нашего города. Айтым Салем Калакас. Песня великого Абая. Исполняет ансамбль кабызистов «Шолпан». Концертмейстер Желобицкая Мария Владимировна. Встречайте!
кешіміздің көркі болып жүрген Аронова Бекзат Ароновнаға береміз. Следующее произведение Бүгін кішкене өзім ауырып тұрамын, тамағым бәрі ауырып, мазам алмайды. Сол кішкене температура болып түнімен. Сонда да енді нетіп, концертім өтіп жатыр енді ойдағыдай. Рахмет енді. Әріптестерім, құрметті менің бастықтарым, құрметті менің ағайын туыстарым, құрметті менің ата-аналарым, құрметті менің оқушыларым, құрметті менің бұрынғы шәкірттерім, барлықтарыңызға бүгін алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге көптен рахмет. Басымды иемін. Енді барлықтарыңызға, отбасыларыңызға амандық тілеймін. Отанымыз тыныш болсын, аспанымыз ашық болсын, жақсылық күндеріміз көп болсын. Осындай концерттік бағдарламаларымыз әрқашанда көп бола берсін. Жақсылық болсын, аманшылық болсын. Енді не айтамын тағы да. Мынау өзім кішкене ауырып тұрғасын, қобалжып тұрмын кішкене. Сондықтан енді барлықтарыңызға рахмет айтамын, келіп бүгін концертіме келіп қатысып отқандарыңызға рахмет. Келесі орындалатын шығарма осы ансамбльдің атауымен тығыз байланысты. Алғаш рет қобызшылар ансамблі құрылған, дәл осы шығарманы орындап, ансамбльдің есімін Шолпан қобызшылар ансамблі деп атады. Следующее произведение, которое будет исполнено, тесно связано с названием ансамбля. Когда ансамбль кобызистов только формировался, именно это произведение было исполнено первым. Поэтому ансамбль получил название «Шолпан». Назарларыңызға Евгений Брусиловскийдің шығармасы «Шолпан». Қарсы алыңыздар.